Қайырлы күн арулар, әдеттегідей сіздермен жасалуы өте оңай қарапайым пирог рецептісімен бөлісетін боламын. Ендеше бастайық. Ең әуелі ыдысымызға осылай бір-бірден 3 жұмыртқамызды жарып салып аламыз. Одан кейін осы жұмыртқамыздың үстіне алдын ала өлшенген қантымызды салып, миксеріміздің көмегімен жақсылап қантымызды ақ көбік болғанша көпіртіп аламыз. Одан кейін сүтімізді, сұйық майымызды құйып, тағы да миксеріміздің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін алдын ала електен өткізілген ұнымызды салып, оның үстіне 1 шай қасық разрыхлителімізді салып, тағы да 1 келкі масса болғанша миксеріміздің көмегімен осылай араластырып аламыз. Ендігі кезекте бізге кез келген силикон форма қажет болады. Міне, менде дәл осы силикон форма. Енді осы формамыздың ішіне алдын ала дайындалған массамызды 1 келкі етіп салып, қызып тұрған пешімізде пісіріп аламыз. Достар, егер рецепт ұнаса, комментарий қалдырып, лайк басып, каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады.